Армысыздар, эфирде бірінші Қарағанды телеарнасының ақпараттар топтамасы, студияда Мирамгүл Салқынбаева. Күннің басты жаңалықтармен таныс болыңыздар. Облыс әкімі Ерлан Қошанов Қаражал қаласына барған сапарында жергілікті атқарушы орган өкілдерімен жиын өткізді. Қарағанды облысының жастары елбасы жолдауында айтылған жастар жылын жариялауды қолдайды. Екі жыл қатарынан күрделі жөндеуден өткен Гоголь көшесінің автокөлік жолы ашылды. Облыс әкімі Ерлан Қошанов Қаражал қаласына барған сапарында жергілікті атқарушы орган өкілдерімен жиын өткізді. Аймақ басшысы бұл өлкеде жаппай кәсіпкерлікті қолдау бағдарламасының дамуының төмендігін сынға алды. Қаражал қаласы мен Жәйрем кентінде мемлекеттік кәсіпкерлікті қолдау бағдарламасына қатысып жатқандардың саны тым аз. Атап айтқанда 2010 жылы бизнес жол картасы 2020 бағдарламасы аясында 43 миллион теңгеге 14 жоба жүзеге асқан. Ал 2016 жылдан бері бірде-бір мемлекеттік бағдарлама бойынша кәсіпкерлік жоба жүзеге аспаған. Сондай-ақ кәсіпкерлікті қолдау бағдарламасын қолданысқа енгеніне бір жыл болғанымен ешкімде шағын несие алуға бас ауырта қоймапты. Жаппай кәсіпкерлікті қолдау несиелеу бағдарламасы өте төмен. 35 жоба бар. Банктер оның біреуін ғана қолдап отыр. Банктерге өте қатаң талап қою керек. Облыс әкімінің айтуынша, жергілікті халық пен кәсіпкерлердің мемлекеттік кәсіпкерлікті қолдау бағдарламасын пайдалану деңгейі өте төмен. Себебі халық өз кәсібін ашу немесе дамыту үшін кәсіпкерлікті қолдау бағдарламасы жайында біле бермейді. Алайда жергілікті бизнесмендер несие беретін екінші деңгейлі банктердің пайызы өте жоғары екеніне шағымданды. Банктердің өздерінің жеке бағдарламасы бар. Банктің белгіленген бағдарламасы бойынша алатын несиенің 15%-на кепілге зат қою қажет. Оған қосымша 20% тағы да кепіл болу қажет. Біздің ондай үлкен дүниеміз жоқ. Кепілге қойып несие алатын. Сондықтан біздің жобамыз тоқтап тұр. Жаппай кәсіпкерлікті қолдау және тұрғындардың бизнес жайында білімдерін арттыру бастамасын президенттің өзі көтерген. Сондықтан банктер бизнесті дамыту бағдарламаларын қолдауға міндетті, дейді аймақ басшысы. Я знаю, если это дойдет до главы государства, знаете, Егерде банктың мынау жүйесіз бағдарламасы елбасыға жететін болса, не болатын білесіздер ме? Қазір осы жиыннан кейін қала әкімі кәсіпкерлермен, сала басшыларымен бірге бас қосып, мәселені тездетіп шешіңіздер. Ерлан Қошанов Қаражал қаласының әкіміне банк өкілдерімен және кәсіпкерлермен кездесіп, бұл мәселелердің шешімін табуды тапсырды. Сонымен қатар өңірде кәсіпкерлікті дамыту үшін ел ішінде түсіндіру жұмыстарын жүргізу керек, дейді. Жаңабек Нар, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Аймақ басшысы Ерлан Қошанов облыстық мәслихаттың 18-ші сессиясына қатысты. Онда облыс әкімі жыл бойы атқарған және атқарылатын жұмыстары бойынша депутаттар мен қоғамдық кеңес мүшелерінің алдында есеп берді. Айтуынша, барлық сала қарқынды дамып келеді. Ерлан Қошанов облыс мәслихаты депутаттарына елбасының Қарағандыға келген сапарында қандай тапсырмалардың жүктелгенін атап өтті. Бүгінде президенттің тапсырмасы бойынша өндірісті дамытуда қарқынды жұмыстар жүргізілуде. Фармацевтика саласында жаңа мүмкіндіктер ашылды. Енді дәрі-дәрмектер әлеуметтік деңгейі белгіленген емделушілерге жеңілдікпен беріледі. Рухани жаңғыру бағдарламасы аясында да тиісті жұмыстар жүргізілуде. Рухани жаңғыру туралы цифрлармен баяндау қиын әрине, бірақ дегенмен бағдарламаға 1 миллион адам қатысты. Бұл 500 жоба, олардың жартысынан астамы қазірдің өзінде орындалу үстінде. Біздің меценаттарымыз облыс тұрғындары осы жобаларды іске асыруда 10 миллиард теңге қаржы салғандарын үлкен ризашылықпен атап айтқым келеді. Сондай-ақ аймақ басшысының мәліметі бойынша бизнестің өсу дәрежесі де қалыпты. Бизнес жол картасы бойынша жалпы 7 миллиард теңгеге 72 жоба бекітілген. Шара аясында 3,5 мың адам жұмысқа тұратын болды. Сондай-ақ тұрғын үй бағдарламасы да тиімді жүргізілуде. Биыл 379 мың шаршы метрлік тұрғын үй қолданысқа берілмек. Облыс әкімі жақын арада 3 маусымдық және апаттық жағдайда тұрған мектептердің мәселесі шешілетінін атап өтті. Өңірдегі барлық салада ілгерілеушілік бар. Экономиканың базалық бүкіл көрсеткіштері базалық салаларының өсімі 3,7%-ді қамтамасыз етіп отыр. Өнеркәсіпте өсім 3%-ді қамтамасыз етіп отыр. Ауыл шаруашылығы өнімдерінің көлемі 2,5%-ға, көлік қызметі 6,8%-ға артты. Құрылыстың көлемі 20%-ден аса көрсеткішке өсті.
облыс әкімі өңірдегі барлық салада жұмыстар өте жоғары деңгейде жүргізіліп жатқанына тоқталды. Аймағымызда қылмыс жасау деңгейде біршама төмендеген, бизнес жасауға барлық жағдай жасалған. Жақын арада Қарағандыда жаңа балалар және жастар сарайы тұрғызылмақ. Ендігі мақсат елбасының тапсырмасы аясында Кеншілер қаласын миллион тұрғыны бар елді мекенге айналдыру қажет. Жаңабек Нар, Айдын Жақан, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қарағанды облысының жастары елбасы жолдауында айтылған жастар жылын жариялауды қолдайды. Мұның өзі жас буынды толғандырған түйткілдерді шешуге, жастардың сан саладағы бастамаларын қолдауға жол ашпақ. Жалпы халықтың тұрмыс сапасын жақсартуды көздеген мемлекет басшысы жолдауын жастар ресурстық орталығының өкілдері дөңгелек үстелде талқылады. Елбасы жыл сайынғы жолдауында жастарды назардан тыс қалдырмайды. Жас буынның сапалы білім алып, салауатты өмір салтын ұстануға, қоғам өміріне жүйелі түрде араласуына үлкен мүмкіндік жасалып келеді. Басқосуға қала мен аудандағы жастар ресурстық орталығының басшылары мен үкіметтік емес ұйымдар қатысты. Олар мемлекет басшысының қазақстандықтардың әл-ауқатының өсуі, табыс пен тұрмыс сапасын арттыру атты жолдаудағы міндеттерді жүзеге асыру жолдарын бірлесіп талқылады. Мұнда әр өңірден келген жастар орталығының өкілдері де өз ұсыныстарын жеткізді. Ауыл жерлерде коворкинг шеберханаларды ашу мүмкіндіктерін қарастыру керек секілді. Ұстаздардың мәртебесін көтеру бойынша, ауылдың мәртебесін көтеру бойынша өте жақсы ойлар айтылды. Әрине елбасының жолдауын, биылғы жолдауы үлкен серпіс береді деген ойдамын. 2019 жыл жастардың жаңа мүмкіндіктеріне қол жеткізуіне сара жол ашылатын анық. Облыс жастары да елбасы жолдауында айтылған мәселелерді қаперге алып, белсенді жұмыстарын бастауға әзір. Қазақстандықтардың әл-ауқатының өсуі, табыс пен тұрмыс сапасын арттыруға жастар ұйымдары бір ауыздан атсалыспақ. Бұл жерде ең алдымен біз елбасының алға қойған міндеттері мен келер жылдың жастар жылы болып жариялануы, ол біз жастар қауымы үшін үлкен серпіліс беріп отыр. Соны ең алдымен біз өзіміздің жастар белсенділеріне түсіндіру арқылы аймақтағы жастар саясатын жүргізуде және елбасының жолдауын барлық жас өкілдеріне жеткізу мақсатында бүгін аймақтан үздіктерін жинап отырмыз. Бұдан өзге жиын барысында Нүркен Әбдіріптің 100 жылдығына арналған патриоттық шаралар талқыланды. Облыстық жастар саясаты мәселелері жөніндегі басқарма басшысы Мирас Құттыбай республикалық деңгейде өткізу жоспарлаған шараға жастарды атсалысуға шақырды. Сондай-ақ Теміртау қаласында жастар үйі орталығы бой көтермек. Мұның бәрі жастар жылында жүзеге аспақшы. Басқосу артынша мемлекеттік жастар саясатын жүзеге асырудағы тиімділік индикаторларын жетілдірудің 4-ші кезеңі атты 2 күндік семинар тренингке ұласты. Жаңабек Нар, Айжарқын Сейсен, Айдын Жақан, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Екі жыл қатарынан күрделі жөндеуден өткен Гоголь көшесінің автокөлік жолы ашылды. Осынау жолдың құрылыс жұмыстарына мемлекет бюджетінен 2,1 миллиард теңге жұмсалған екен. Бірнеше ай бойы жөндеу жұмыстарына байланысты жол қозғалыс шеттетілген көшеде не өзгергені жайлы арнамыздың тілшісі баяндайды. Екі жыл қатарынан жөндеу жұмыстары жүргізілген Гоголь көшесі 10-ші қазан күні кешкі сағат 8-де ашылған болатын. Билік өкілдері аймақ басшысына уәде еткендей уақытылы тас жолды пайдалануға берді. Айтып өтер болсақ, өткен жылы дәл осы көше Гудермевская көшесінен Нүркен Әбдіров даңғылына дейін күрделі жөндеуден өткен еді. Ал биыл аталған тас жолға Ленин көшесіне дейін жөндеу жұмыстары жүргізілді. Қазіргі уақытта Гоголь көшесі бойындағы құрылыс жұмыстары толығымен аяқталған жоқ. Негізгі жол ашылса да жаяу жүргіншілерге арналған жол құрылысы, жарықтандыру, абаттандыру жұмыстары жалғасады дейді мамандар. Бүгін біз қаламыздағы негізгі көшелердің бірі болып саналатын Гоголь көшесінің жолын аштық. Бұл көшеге облыс әкімінің тапсырмасы бойынша күрделі жөндеу жүргізілген болатын. Айта кетер болсам, негізгі тас жол ашылғанмен де жол бойындағы абаттандыру, жарықтандыру жұмыстары жалғасатын болады. Мамандардың айтуынша, көше бойындағы автокөліктер аялдайтын тұрақтар кеңейтілген, жаңа бағдаршамдар орнатылған екен. Сондай-ақ билік өкілдері бұл көшедегі құрылыс жұмыстарының барлығын ауа райы суымай тұрып аяқтаймыз деп уәде берді. Айдар Дөренұлы, Айдын Жақан, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Облыстық денсаулық сақтау басқармасында салауатты өмір салтын қалыптастыру орталығының қолдауымен қарттар күніне орай сурет пен қолөнер байқауы өтті. Өнер бәйгесінде 16 жасқа дейінгі балалар өз бақтарын сынады.
Қарттар мерекесіне орайымдастырылған сурет байқауы дарынды жастардың талантын ашуға мүмкіндік жасады. Байқауға 100-ден аса сурет пен қолданбалы өнер туындылары қабылданған. Қатысушылар өз қиялдарынан туған суреттерін көркем бейнелей білген. Ұйымдастырушылар мұндай шараларды өткізудегі басты мақсат жас жеткіншектердің бойына отбасылық құндылықтарды дәріптеу екендігін айтты. Сейчас в рамках наших национальных программ по формированию здорового образа жизни салауатты өмір сүру салтын ұстану мақсатында осындай игі іс-шаралар өткізіліп тұрады. Мәселен, бұл байқауға мектеп оқушыларымен қатар айналайын, таңшолпан сынды балабақшаларының бүлдіршіндері де қатысты. Конкурс 27 қыркүйек күні жарияланған болатын. Барлық марапаттар өз иелерін тапты. Конкурс қорытындысы бойынша 5 жеңімпаз анықталды. 3-ші орында Баян Сұлу Беркімбаева, 2-ші орында Амина Бажикеева иеленсе, бас жүлде Таңшолпан балабақшасының оқушысы 5 жасар Жанали Бауыржанұлына бұйырды. Оның салған суретінде қазақы дастарханның төрінде отырған ата мен әженің бейнесі бейнеленген. Бір көргеннен бойға жылылық сезімін ұялататын сурет халқымыздың ұлттық салт-дәстүрінің бірі қонақжайлықты айқын көрсетеді. Мен бүгін 1-ші орын алдым. Өте қуаныштымын. Мынандай сыйлық берді. Шара соңында ұйымдастырушылар қатысушыларға өз алғыстарын айтып, нағыз дарынды суретшілер өсіп келе жатқанына сенім білдірді. Сондай-ақ конкурсқа қатысқан барлық бүлдіршіндерге естелік сыйлықтар табыс етілді. Фатима Құлтаева, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қаламызда Кеңес Жұмабековтың «Көмекей әулие» тарихи драмасы сахналанды. Спектакльде Қазақтың ұлы ханы Абылайдың оң қолы болған мемлекет қайраткері 18-ші ғасырдағы қазақ әдебиетінің көрнекті өкілдерінің бірі Бұқар Жырау Қалқаманұлының өмір жолы көрсетіледі. Қойылым Бұқар Жыраудың 350 жылдығына арналған. Тарихи драма желісі 11-12 жасқа дейін сөйлей алмаған бала Бұқардың тілінің шығуына себеп болған әкесі екеуінің арасындағы оқиғадан бастап, оның өміріндегі белді жарқын кезеңдер көрсетіледі. Қойылым Көмеке әулиенің қалыптасу кезеңімен ханның кеңесшісі бола білген көрегендік рөлі тарихи дерек фактілермен келтіріледі. Бұқар Жырау шығармаларының басты тақырыбы халқына, отанына деген ыстық махаббаты. Шығарманың сахналануына арнайы Астанадан қоюшы режиссер Болат Ұзақов пен Есенгелді Тұяқов шақырылып бірлесіп жасалған жұмыс. Бұл шығарманы бүгінгі ұрпақ оқып қана қоймай, халыққа рухани азық болсын деп сахналауды жөн көрдік дейді сценарий авторы Кеңес Жұмабеков. Бүгінгі ұрпақ Бұқардың өмірін жақсы білу керек. Шығармаларды оқыр, бірақ сол шығарма қалай шықты, неге шықты? Мысалы, Керей қайда барасың, Садыр қайда барасың деген өлеңдер. Соның шығу тарихын бұл мәшһүр жазған сол бойынша мен драмаға келтірдім. Бүгінге дейін түскен ақпараттар легі осындай болды. Егер қандай да бір қызықты жаңалықтарыңызбен бөліскіңіз келсе, редакциямызға хабарласуды ұмытпаңыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын, амандықта жүздесейік.